басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Мендігерей, армысыздар. Абай облысының әлеуметтік-экономикалық дамуының кешенді жоспарына 2 жыл өтті. Үкіметпен бекітілген тұжырымдама бүгінде өзінің өміршеңдігін көрсетті. Жаңа облыс құрылғалы жылдық бюджет 2 есеге өсті. Жылу жүйелері мен жолдарға қатысты қордаланған мәселелер шешімін тапты. Тақырыпты Рүстем Қайратұлы жалғастырады. Дербес бюджетке ие болған облыс әуелі жылу жүйелерін ретке келтіруді қолға алды. Тозығы жеткен қазандықтар ауыстырылып, жылу желілері 40%-ке жаңарды. Қоғамдық көліктің жұмысы жанданып, жолдар жөнделді. Қазір біз үлкен адам, біз бұлай жолдан өтіп сүрініп жүретінбіз. Қазір турада зымыратып, бір сағат жүрсеңіз жарты сағатта барып келетінбіз. Центр бар, балалар мен немерелермен шығатын жер бар. Острова да жақсы көрсетеді. Островқа бала немерелермен барсам, бірақ қуанышты боламыз. Площадкалар жетіспей салынып жатыр. Әрбір аулаға кірсек, бұрын ондай болмайтын. Қазір әр аулаға кірсеңіз, жақсы балалар ойнайтын алаңдар салынып жатыр. Көшелер тазалықпен ұсталынып жатыр. Елімізде тыныштық қой. Ең бастысы халқымыз тыныштық өмір сүріп жатыр. Бюджетке қаржы түскенде Семейде құрылыс қыза түсті. Қазір жаңа көпір салынып жатыр. Қалалар мен ауыл аймақтарда жүздеген әлеуметтік нысандар бой көтерді. 2 жыл ішінде 4000-нен астам тұрғын баспаналы болды. Республика күні қарсаңында облыс орталығында тағы 30 отбасына пәтер кілттері табысталды. Келесі жоспарға 500 пәтер беретін сондай жоспар бар, бірақ та ол неге қаражатқа байланысты. Қаражат бөлінсе, бюджеттік қаражат бөлінсе, сонда жоспар арқылы 500 пәтер деп жоспарымыз бар. Салыстырсақ та жылдарды 2022-де бізде 128 пәтер бөлінді. Ал осы жылда алсақ, сонда 2024-те уже 400-дей пәтер беріліп жатыр. Екі есе көп, иә. Мемлекет қолдауы өңірдегі өндіріс саласын ілгерілетті. 2 жылда машина жасау зауытының өндірістік қуаты 30%-ға ұлғайды. Кәсіпорын жылына 1500 трактор жасап, 4000-нен аса газ маркалы жүк көлігін шығарады. Производство с каждым годом только растет. Өндіріс саласы жыл сайын дамып келеді. Индустрия министрлігі мен жергілікті билік қолдау көрсетіп отыр. Келер жылға арналған ауқымды жобаларымыз бар. Жалпы бізде 700-ден аса адам еңбек етеді. Орташа жалақы шамамен 300 мың теңге. Облыс өзінің кірісін ұлғайтып, 2 жылдың салыстырғанда 1,7 есеге көбейген. Екінші мәселе осы экономикалық дамудың арқасында адамдардыға маңызды адамдардың тұрмысының жақсы дамытуға әсер ететін салалардың қаржыландыруы да көбейген. Облыстағы айтулы оқиғалардың бірі Мақаншы және Жаңа Семей аудандарының құрылуы болды. Халық осы жаңалықты 30 жыл бойы күтті. Бұл шешім тұрғындардың өмір сүру сапасына ғана емес, өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына серпін береді деген сенімде облыс әкімдігіндегілер. Рүстем Қайратұлы, Медет Өмірханов, 24KZ, Абай облысынан. Қарағанды облысының Нұра ауданына қарасты Құлан өтпес ауылына 20 жылдан соң су құбыры тартылды. Бұған дейін тұрғындар тіршілік нәрін тасып ішті. Қазір су үйде ағып тұр. Жалпы облыс бойынша ауылдарды сумен қамту жұмыстары қай деңгейде? Тұрғын саны аз, бюджет қаражаты қарастырылмаған елді мекендердің мәселесі қалай шешілмек? Толығырақ тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндасын. Құлан өтпес ауылына 20 жыл бұрын су құбыры тартылған. Алайда қаржының аздығына байланысты көшеге бірнеше түбектер ғана қойылыпты. Олардың өзі әбден тозып, шетінен істен шыға бастаған. Бұл өте қолайсыз. Өткені қыста жиі қатып қалады, дейді ауыл тұрғыны Дәулеткелді Сыздықов. Адам баласы жақсылыққа тез үйренеді ғой. Сондықтан су келді ауылымызда, водозаборник колонкалар тұрды. Олардың барлығын қазір алып тастап, әр үйдің ауласына су жетті. Әр үйге су кіріп жатыр. Өте қуаныштымыз, жағдайдамыз. Сапасы өте жақсы судың біздің. Осы жерден көшіп кеткен біздің ауылдың азаматтары ауылға келген уақытта осы жерден су алып кетеді. Ауылға су құбырын тарту үшін облыстық бюджеттен 162 миллион теңге қарастырылған. Соның 50%-ы биыл бөлінді. Қазір ауылдағы 92 үйге су құбыры тартылған. Бұған қоса ескірген мұнара ауыстырылып, жаңа резервуар қойылды. 2 жылға жоспарланған жобаны мердігер мерзімінен ерте бітіріпті. Осы жылға бөлінген 80 миллионы толығымен біз игердік. Қалған ақшаны өзіміздің енді компаниядан өзіміздің қаражатымызға біз толығымен салдық. Енді ауылдың ішінде біз толығымен су құбырларын жүргіздік. Трубаның диаметрі 110 миллиметр. Оның ұзындығы 3 километр 600 метр.
Нұра ауданына қарасты 37 ауыл бар, соның 29-ы тіршілік нәрімен қамтылған. Жыл соңына дейін тағы 2 ауылға су құбыры тартылады. Бұған қоса тұрғын саны аз елді мекендердің мәселесі де назардан тыс қалмайды. Кішігірім елді мекендерді жаңағы су, ауыз, таза ауыз сумен қамту жөніндегі блок модульді кешендер орнатылып жатыр. Бұл бізде биылғы жылы 3 ауылда жоспарланған, қазіргі уақытта 2 ауылда жұмыстар жүріп жатыр. Жалпы бізде ауданда есептегенде 95-7% халық сумен қамтылған. Қарағанды облысында 342 ауыл бар. Оларда 209 мың адам тұрады. Бүгінгі таңда тұрғындардың 95% тіршілік нәрімен қамтылған. Алдағы жылы тағы 32 жоба жүзеге асырылмақ. Оған қазынадан 4 миллиард 800 миллион теңге қарастырылып отыр. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақымбаев, Зарина Зопхар, Қарағанды облысы, 24 кезет. Биыл Түркістан облысында 1000 шақырымнан астам жолға асфальт төселіп жатыр. Жыл соңына дейін соның 546 шақырымы тапсырылады. Кентау қаласының өзінде 30-ға жуық көше жаңғыртылуда. Қарнақ ауылы Амангелді атындағы көшенің тұрғыны Әбдісамит Сайытов ұзақ жыл бойы жол азабын тартқанын айтады. Көктемде көше батпақ болып, жазда шаң көтеріледі дейді. Енді тақтайдай тек жолмен жүреміз. Әсіресе мектепке баратын немерелеріме жақсы болды деп қуанып отыр. Мына жерден балдарымыз мектепке барады, мектептен келеді. Аяқтары лай болмай жақсы барып, жақсы келетін болды. Мына бер жақта Үштөбе көшеміз бар, мына жақтан басқа Навай көшесі бәріне асфальт түсіп отыр. Қарнақ ауылында 9 көшеге асфальт жабындысы төселген. Енді соңғы 10 көшеге жол салынып жатыр. Олардың әрқайсының ұзындығы 800 метрден асады. Бұдан кейін Құшшата мен Баялдыр ауылдарындағы 11 көшеге асфальт төселеді. Қарнақ ауылы, Баялдыр ауылы осы ауылдарға 16-8 шақырымды құрайтын 22 көшеге орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Қазіргі таңда асфальт басу жұмыстары жүріп жатыр. Мына асфальттардың барлығы салынып болғаннан кейін осы қазан айының 20-ларына қарсы біз ұлттық сапаны шақырып, көшелердің барлығынан сынама алатын боламыз. Қалалық әкімдік жаңадан салынатын жолдардың сапалы болуы үшін ұлттық сапа орталығымен келісім шарт жасасқан. Орталық соңғы 4 жылда Түркістан облысы бойынша 1292 нысанды бақылауға алып тексеру жүргізген. Республикалық облыстық маңызды жолдардан бөлек қала елді мекен көшелерінің құрылысын орташа немесе күрделі жөндеу жұмыстарының сапасын тексеруге 3300 рет бардық. Нәтижесінде 11 мыңға жуық сынама алынды. Сол 11 мыңның 4 мыңы нормаға сәйкес болмай шықты. Бүгінгі таңда мамандар тарапынан 2235 ақау анықтап, нәтижесінде 2000-нан астамы қалпына келтірілді. Атқарылған жұмыстардың нәтижесінде мердігерлер 2 миллиардқа жуық теңгеге сапасы салынған жолдарды қайта қалпына келтіру жұмыстарын жүргізген. Жақында ғана өңір басшысы мердігерлердің жұмысын сынға алып, жол сапасын қадағалауды қатаң тапсырған еді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбіл, 24 кезе, Түркістан облысынан. Хабар арнасында Құлан Плюс реалити шоуы көрерменге жол тартты. Бұл ұмыт болып бара жатқан ауыл шаруашылығын дәріптеуге арналған жоба. Реалити шоуда дипломмен ауылға барған жастарға немесе ауыл тұрғындарына төрт түлікті бағудың заманауи үлгісі көрсетіледі. Бүгін 19:00-де тың жобаның алғашқы бөлімі көрсетілді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Құнар Плюс реалити шоуының алғашқы көрсетілімі кинотеатрда өтті. Ауыл шаруашылығын дәріптеуге арналған жобаның премьерасына танымал адамдар, кәсіпкерлер шақырылған. Жоба авторларының бірі Жәнібек Кенжебаев 6 жылдан бері шаруашылықты дөңгелетіп отырған кәсіпкер. Реалити шоу арқамызда біз көрермендерге және ол біздің отбасыларымызға заманауи технологиялар туралы көп мәлімет беріп жатырмыз. Мысалы, қалай чип салу керек, қалай ем салу керек, қалай емдеу керек, қандай аурулар бар, тағы басқа мәселелер туралы көз жеткізіп жатырмыз. Жоба Алматы облысының Ақсеңгір ауылында түсірілген. Көп балалы екі отбасы және дипломмен ауылға барған бір отбасы таңдалыпты. Оларға 30 қой мен 2 сиырдан үлестірілген. Сала мамандары мал бағудың қыр-сырын үйретеді. Жүргізушілер болса контенттің қызықты болуына жауапты. Маусым соңында ең көп төл алған отбасыға қомақты сыйақы қарастырылған. Ауыл шаруашылығына деген қызығушылықты арттыру және сол арқылы бизнес жасап табыс табудың жолдарын көрсету. Осы үш отбасы мал шаруашылығынан ең көп табыс табу үшін сайыс болады. Ең соңында жеңген отбасы ең көп мысалы малдың қалай приплодын алған отбасы, ең көп табыс тапқан отбасы 10 миллион теңгеге ие болады. Құнар Плюс реалити шоуы 24 бөлімнен тұрады. Ол хабар арнасынан айына 2 рет, жексенбі күні 19:00-де көрсетіледі. Бұл жобада мал шаруашылығына қызыққан көрермендер үшін кәсіпті дөңгелетудің қыр-сыры көрсетіледі. Аршын Кемелжан, Мұхит Құдықбаев, 24 кезет, Алматыдан.
Жақан жаңалықтармен жалғастырайық. Тель-Авив маңында жүк көлігі автобус аялдамасын соғып 37 адамды жаралады. Израиль полициясы бұл лаңкестік әрекет болуы мүмкін деп отыр. Жарақат алғандар ауруханаға жеткізілді. Біреуінің халі ауыр. Оқыс оқиға Израиль барлау басқармасының штаб-пәтері орналасқан жақта болған. Рөлде болған адамды сол жердегі тұрғындардың өзі тоқтатқан. Филиппинде Трамми дауылынан көз жұмғандардың саны 85 адамға жетті. Тағы 41 тұрғын үстісі жоғалып кеткен. Ел президенті көптеген аймақтар оқшауланып қалды. Оларға жету қиын, сондықтан мерт болғандар көп болуы мүмкін деп ескертті. Бұл ел тарихындағы ең жойқын табиғи апаттың бірі дейді сарапшылар. Құтқару ісіне полиция мен өрт сөндірушілер де тартылған. Бір күннің ішінде жауын-шашынның 2 айлық мөлшері түсті. Дауыл соққан аймақтарда 4 миллион 200 мыңнан астам адам тұрады. 1 миллион тұрғын басқа аудандарға көшті, 6400 адам уақытша паналы орталықтарына орналасты. Жалпы елде жыл басынан бері 11 рет қатты дауыл соқты. Жұмадан бері мекемелер мен мектептер жабық тұр. Аралдар арасында жүретін кеме қатынасы да тоқтатылды. Бүгін Өзбекстанда жаңадан қабылданған конституция бойынша парламенттік сайлау өтіп жатыр. Бұл жолы заң шығару палатасымен қатар облыс, қала және аудан кеңестерде жаңармақ. Саяси науқанға тұңғыш рет аралас жүйе енгізілді. Оның ерекшелігі халық тек бір мандатты кандидатқа емес, партиялық бірлестіктерге дауыс береді. Тақырыпты Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаев тарқатады. Бұл Өзбекстан тарихындағы 7-ші парламенттік сайлау. Кейінгісі 2019 жылы өткені. 30 жылғы саяси доданың жаңашыл тұстары көп. Өткен ол жаңартылған конституцияға сай өткізіліп жатыр. Елде тұңғыш рет пропорционалды мажоритарлық жүйе енгізілді. Саяси додаға 5-1 партия қатысып жатыр. Парламенттің төменгі палатасына депутат болу құқығы тек 150 кандидатқа беріледі. Биыл оған ұзын саны 875 үміткер тіркелген. 500-ді партиялық тізім бойынша саяси додаға түссе, қалғаны бір мандатты округтерден депутат орындағына үмітті. Ал сайлауда 20 миллионға жуық өзбекстандық таңдау жасайды. Өзбекстан албатта келешегі бүйік дәулет. Өзбекстанның жарқын келешегі үшін дауыс бердім. Халқымыз тыныш болып, жастарымыздың сапалы білім алып, әділетті ортада өмір сүргенін қалаймын. Қазір сайлау учаскелерінде 800-ден астам халықаралық байқаушы дауыс беру барысын қадағалауда. Олардың ішінде ТМД, түрік мемлекеттері, Еуропадағы ынтымақтастық және қауіпсіздік ұйымдарының арнайы миссия өкілдері бар. Өзбекстанда тұратын халықты айтатын болсақ, олар өте белсенді. Кім болса да, жастары болсын, орта жастағы азаматтар болсын, олардың бәрі политикаға деген, саясатқа деген жақындығы өте зор. Ақпаратқа қанық, бәрін түсініп тұр, біліп тұр. Кандидаттардың 40% осы жолы әйелдер болып тұр. Бұл өте жақсы нәрсе, гендерлік теңдік жағынан болсын. Жалпы әйелдер болғаны жақсы ғой. Айта кетейік, бұл жолы Өзбекстанда мерзімінен бұрын дауыс беру өтті. Яғни сайлау күні тұрғылықты жерінде бола алмайтын азаматтар үшін 16-23 қазан аралығында таңдау жасау мүмкіндігі ұсынылды. Сондай-ақ ел ішіндегі 10 учаскеде пилоттық негізде электрондық дауыс беру жүйесі енгізілді. Оның алдын ала қорытындысы ертең белгілі болады. Еске салайық, Өзбекстанның Олий мәжілісі қазақстандық парламент моделімен ұқсас. Сенат және заң шығару палатасынан тұрады. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Ташкенттен. Анталияда Қазақстанның тұмса табиғаты мен көркем жерлері таныстырылды. Халықаралық көрмеде Түркістанның рухани әрі мәдени жерлері жайлы ақпарат беріліп, түркі әлемінің тал бесігі Түркістан шақары жан-жақты көрсетілді. Сондай-ақ Маңғыстаудың соның ішінде Маңғышлақ түбегінің ерекше табиғи ландшафтары мен ашық ауада әуесқойлар үшін танымал бағыттар ретінде айбынды каньондар мен шөлдерінің бейнероликтері көрсетілді. 35 елден 25 мыңнан астам туризм секторы мамандары атажұрттағы этно әрі экотуризмнің ерекшелігіне қызығушылық білдірді. Бұл көрмені туризм саласында биыл өткен ең ірі іс-шара десе артық айтқанымыз емес. Мұнда жергілікті және шетелдік демалыс орындарымен танысуға мүмкіндік алдық. Әсіресе Орталық Азия елдеріндегі жаңа бағыттармен таныстық. Қазір қазақстандық әріптестерімізбен бағыттар бойынша келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Туристер көбіне ешкім бармаған жерге барғысы келеді. Олардың көңілін табамыз деп ойлаймын. Әзірбетеріміз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.